Good day, my dear pupils. How are you today? If you're ready, let's start our today's lesson. Today we will do summative assessment for the cross-curricular unit Healthy World. Саламатсыңдар ма, балалар? Қалдарың қалай? Бүгін біз салауатты әлем деген тақырыптың аяқталуына байланысты бөлім бойынша жиынтық бағалау орындаймыз. Task 1 Reading. Бірінші тапсырма бұл оқылым. Read the text, use the words and the pictures. Мәтінді оқып, суреттер мен сөздерді пайдаланыңдар. Dana's garden. Dana has got many flowers in her garden and loves them. But her favorites are daisies, tulips and daffodils. Tulips and daffodils come up every spring and daisies come up later in summer. These plants live long. They come up every year and make the garden bright. The garden makes Dana happy and healthy. Dana likes to take care of the garden. She loves spring because she can go to the flower market to buy her annuals. The annuals live only one season, but they add a lot of color to the garden and emotions and feelings to Dana. Dana'nın bahçesi деген тақырып берілген. Дананың бақшасында өте көптеген гүлдер бар, және оны Дана, оларды Дана жақсы көреді. Бірақ олардың ішіндегі ең сүйіктілері олар түймедақтар, қызғалдақтар және нарцисс гүлдері. Түймедақтар мен нарцисс гүлдер әр жыл сайын көктемге шығады. Ал түймедақтар жазда шығады. Бұл өсімдіктер өте ұзақ өмір сүреді. Олар жыл сайын қайтадан өсіп шығады және бақшаны одан сайын жарқырата түседі. Бақша Дананы бақытты етеді және денін сау етеді. Дана бақшасына қарағанды ұнатады. Ол көктем мезгілін жақсы көреді. Себебі ол гүлдер маркетіне, яғни дүкеніне барып, бір жылдық гүлдерді сатып алады. Бір жылдық гүлдер тек қана бір мезгіл ғана өмір сүреді. Бірақ олар Дананың бақшасын түрлі түсті түстерге бояйды және Данаға керемет көңіл-күйлер мен сезімдерді береді. Енді осы тапсырма, осы оқылым бойынша тапсырма, write true or false next to the sentence. For example, this is a story about tulips. Мәтінді қайтадан бір оқып шығып, true болса, яғни дұрыс деген, false болса қате деген. Соны жазамыз. Бірінші мысалда, this is a story about tulips. Бұл оқиға қызғалдақтар туралы. False. Тек қана қызғалдақтар айтылмаған, басқа гүлдерде айтылған. Dana has got only daisies, tulips and daffodils in her garden. Дананың бақшасында тек қана қызғалдақтар, түймедақтар және нарцисс гүлдері бар. Екіншісі, daisies appear later in spring. Түймедақ гүлі көктемде шығады. Dana is healthy and happy in her garden. Dana бақшасының арқасында көңілді және дені сау. For Dana loves to go to the flower market in summer. Дана жазда гүл сататын дүкенге барғанды ұнатады. The annuals are plants that live only one year. Бір жылдық гүлдер тек қана бір жыл өмір сүреді. Осы тапсырмаларға жауап береміз. True болса true деп жазамыз, false болса false деп жазамыз.
The next task 2, writing. Write 4 sentences on the topic. Use imperative forms. Write 2 positive and 2 negative comments. Use pictures. Төрт сөйлем құрап жазындар. Екі болымды сөйлем және екі болымсыз сөйлем құрастырыңыздар. Мына суреттерге қарап отырып сөйлем құрастырамыз. For example, don't cut the trees. Ағаштарды кеспе. It's home for many birds. Бұл бірнеше құстарға арналған үйлер. Save birds and animals. Құстарды және жануарларды қорғайық. Don't kill animals and birds. Құстар мен жануарларды өлтіруді тоқтатайық. You can use the words collect, reduce, reuse, water, clean, put. Төрт сөйлем құрастырамыз. Жаңа айтқанымда екі сөйлем болымды, екі сөйлем болымсыз болу керек. Және мына сөздерді қолданамыз. Окей. Тапсырма түсінікті болса, бұжыбыны орындап, кері байланыс жасаймыз. Окей, дұрысқа саламыз. The lesson is over. Goodbye.